өзін-өзі тану адамгершілік рухани білім беру бағдарламасын оқу-тәрбие үрдісінде интеграциялау пилоттық жобасын іске асыру аясында Бөбек ұлттық ғылыми-практикалық білім беру сауықтыру орталығын ұйымдастырумен республикалық аймақтық семинар қаламыздағы 23-ші мектепте өтті. Оған 150-ден астам аймақ педагогтары қатысты. Рухани, осы біздің рухани адамгершілік білім беру бағдарламасы бойынша өзін-өзі тану пәні бүкіл мектепте оқытылады. Балабақшадан бастап, мектеп, колледж, институт саласында барлық білім беру мекемелерінің деңгейлерінің барлық деңгейлеріне оқытылады. Осы пәннің жүрісі осы пәннің оқытылу сапасын қарастырамыз. Және мұғалімдерге жалпы біздің пәніміздің негізі жалпы адамзаттық құндылықтар негіз болады біздің пәнімізге. Мәңгілік жалпы адамзаттық құндылықтар ол бес құндылық: ақиқат, дұрыс әрекет, сүйіспеншілік, тыныштық, қиянат жасамау. Міне осы пәніміздің бас ерекшелігінің өзі жалпы адамзаттық құндылықтар негізінде білім беру. Осы бес құндылықты біз ол адамның тумысынан салынып беріледі. Адамның ішкі жан дүниесіне тумысынан салынып беріледі. Осы ішіміздегі құндылықтарды, әр құндылықтың өзінің тән қасиеттері болады. Сол қасиеттер арқылы жарыққа шығару қағидатын ұстанамыз. Мұнда жиналғандар біліктілікті арттыруды көздеуде. Негізгі мақсаттары да білім беру ұйымдарының тәрбиелеу мен оқыту жүйесі мазмұнының рухани адамгершілік негіздерін күшейту бойынша педагогтарға әдістемелік көмек көрсету. Семинарға қатысуға келгендердің бірі Эльмира Қайырбекова. Ол Жетісай ауданы Нәзір Төреқұлов атындағы білім беру ордасының өзін-өзі тану пәнінің мұғалімі. Бұл семинарда жалпы адамзаттық құндылықтарды балалардың бойына сіңіру, жалпы балаларды адамгершілік құндылықтарды бойына сіңіру мақсатында ұйымдастырылып отқан семинарға тәжірибе алмасу мақсатында келіп отырмыз. Бұл семинардың ерекшелігі, бұл семинарға Бөбек қорының ұйымдастырушылары, сол жердегі мұғалімдер сабақ беру мақсатында келіп отыр. Ерекшелігі, болашақта балдардың бойына осы құндылықтарды сіңіре отырып, тәрбиелеу мақсатында болып отыр. Мамандар семинарға келіп, тәжірибе алмасу жалпы адамзаттық құндылықтардың кеңінен насихатталуына пайдасы көп дейді. Көркем Бердібайқызы, Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан.